Efirde Dağıstan Radyosu. Әлі ноғай тіліндегі сөйлесулерді бастаймыз. Оны ұйғындаушы, емгер өтікші, журналист Анварбек Култаев. Соңғы хабарларды береміз. Москва, 25 ноябрь. Россияның журналистер союзының яңы председателі болып, оның 12-ші съезінде телепродюсер, кинодокументалист Владимир Соловьев сайланған. Россияның журналистер союзы 25 жыл ішінде бірінші кере организацияның яңы председателін сайлап тұры. Всеволод Богданов сосы дережеде 1992 жылдан алып, істеп келген сайлауларда өз кандидатурасын салмаған болған екен. Яңы елдің ұзына дейін Ставрополье, Дағыстан, Қарашешіркеш Республикасының ден саулық сақлау ошақлары яңы деген әриана мобил машиналарын алаяқлар. Еліміздің промышленность сауда министерствосына бұйыл оларды сатып алуға қосымша бюджетлер қаржыларын шығаруға өзінің распоряжениесіне қолды Россия Федерациясының вице-премьері Дмитрий Медведев салған болған. Біздің Дағыстан Республикасының министрлігінің баспа службасы білдіретін анкетте әлгі заманға Дағыстанда керек болмаға керек деген тездік көмегін ету машиналарымен қанағатлау деп 40% болып қалады. Сосы автомобильдер асылында Россияның үйкен деген автомобиль болдырушыларынан сатып алмаға қаралады. Сосы яңы машиналары В-класлы деген тездік медицина көмегін бере тағанлардан болып шығады. Олар тез оғына медицина көмегін береділер, врашылар, фельдшерлер бригадасының көмегімен. Оларда бәрде алатлар барлар. Дағыстан басы Василий Васильевтің етекшілігімен Дағыстан Республикасында жол жүрісінің қорқынышсыздығын қанағаттау сарауы ортаға салынып қаралған. Жолығыс тамамы республикада жол жүріс қате бәлесінің тоқтамай болып тұруы. Әр күн сайын жолларда қате бәле боладылар, әдемлер өледілер, қате аладылар. Игі аққа қарап түрленісілер бар, ама адамлар өлуі тынышсыздандырады. Республика жолларда әлілер игі болма керек. Қайбір жолдардың сапаты игіленген. Жол игі болса, адамлар көліктерді қуып айдайдылар, соң аварияда басланады. Регион басы ерді-ерді профилактика керегін, яшаушылармен сөйлесу керегін, яслармен істеу керегін айтып озған. Әлі қыс келе жатыр, жолдар ауырланадылар. Ем сол затқа әзірлік әлі болмаға керек деген ол. Мақашқала қаласындағы шахмат үйінде 25-26 ноябрь күндерінде атам, анам, мен шахмат әйелі деген юбилейлі 10-шы қала шахмат турнирі болып өткен. Сосы турнир баладың саулай дүниялық күніне Мақашқаладың 160 жылдығына бағысланған болыпты екен. Сосы түрнер ел сайын балалар емгесі көлдер арасында кең яйылып барады демеге керек. Ел сайын ортақшылық еті тағанлар, командалар саны да көбейеді. Соңғы түрнердің ортақшысы 100 адам болыпты. Бұл болса ортақшылар саны 150-ден де артқан болып көрінеді. Дах энерго Сырт Кавказ регионлар ара Йорук компания бөлістірудің АОС-ының Ноғай район электрсен начальнигі Камиль Муслимов Ноғай районы бойынша электричество яғынан кемшіліктерді тайдыру бойынша көп құлық үйретеді. Кумбатар ауылында әлілер ауыр болып қалады. Яшаушылар электричество ылыту үшін оны қолданадылар. Сонымен мұнда подстанция керек, сол мәселе
ауыл басы Енәлі Бәрейіппен біргелесіп шешілмеге қаралады. Боранчы ауылында да трансформатор керек, ол да юқ арада шешілмеге керек деп тоқтастыру етілінген. Қайғыру. 25 ноябрь күн яшауының 82 жылында Дағыстанның халық жазушысы Магомед Расул Расулов дүниядан кеткен. Магомед Расул Расулов прозаик, литератор, бет, драматург. 1936 жыл республикадың Дақадайып районының Кубачи ауылында туған. Дағыстан педагогикалық институтын ем Москвадағы Максим Горький атындағы Лит институтында жоғары курсларын бітірген. Асылында оқытушы, соң кітап баспасында директор, бірнеше жылдар КПСС Дақ обкомының пропаганда ем агитация бөлігінің сектор заведующий болып тұрған. Лашын журналында бас редакторы болып істеген. 1964 жылдан алып, ол СССР Жазушылар Союзының члені болған. Произведениелерін дәрген ем орыс тілінде жазған. Оның кітаптары Москвада, Бақашқалада баспаланып тұрған. Дағыстанның Жазушылар Союзының правлениесі оның жуықтарына, қардаш туғандарына үлкен қайғыруын білдіреді. Біз соңғы хабарларды бердік.